Саламатсыздарма ма оқырмандар менің сабағыма қош келдіңіздер ютубты нөлден бастап үйреніп ютубтан табыс табам десеңіздер менің YouTube даму авторлық курсыма келіңіздер Аписанияда номер қалдырулы бүгінгі сабақ қазақ тілі бесінші сынып 49-ші сабақ Қажайып, планета бірінші тапсырма акті арқылы ғарыш әлемі тақырыбы бойынша танымдық бейнефильмді көріңдер бейнефильмдегі негізгі ақпаратта ұсынылған иллюстрациялардың тақырыпқа қатысын анықтаңдар яғни біз ғарыш туралы ақпарат жасайық ғарыш араб тілінен аударғанда ғаламның астрономиялық анықтамасының синонимы кейде ғарыш ұғымына жер және оның атмосферасы енбей қалады дүние жүзінде алғаш рет қарышты зерттейтін жердің жасанды сергі 1957 жылы 7-ші қазанда аспан кеңістігіне шығарылды осы уақыттан бастап адамзат қарыш кеңістігі зерттей бастады ғарыш жер төңірегіндегі кеңістікті қамтитын жақын қарыш және жұлдыздар немесе галактикалар кеңістігін қамтитын алыс қарыш болып ажыратылады екінші тапсырма үзіндіні оқып мәтін мазмұнын түсінуге нақты ақпараттарды анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырыңдар оразов байқоңырдың жолына ең таяу деген қос жұлдыз шоғырына бұрылуға ұйғарды ол небәрі он жеті планетадан құрылған қос жұлдыз егіз күн іспеттес екеуінің дәл ортасынан орбита сызып бір алып сарғыш планета айналып жүр екі күн ата анасы ал ана планета олардың кенжесі тәрізді екі шырақтың нұрлы сәулесі Не бөленіп ерекше жарқырайды ол бүкіл әлемдік тартылыс заңының ең бір ғажап қасиетін бір өзі пайдаланып тұрғандай қай жағында болсын мәңгі жарық бір келкі мәңгілік температура шіркін үстінде өмір бар ма екен жоқ па екен оразов байқоңырды дәл осы планетаға бағыттады экипаж мүшелері үнсіз ишаратпен бұл шешімді мақұлдағандай ал ерке кейбер алақанын соққылап қуанып қалды алақай жаңа планета көреміз оның бұл қуанышы орынды да еді оған себеп қарыш саңы бұлжымас қатал заң қандай бір экспедиция болмасын офс нің орталық қарыш станциясының бұйрығына сөзсіз бағынуы тиіс енді біз осы әңгімеге қарап сұрақтар қоямыз сұрақтар қос жұлдыз шоғыры неше планетадан құралған ғарыштың заңы қандай заң қос жұлдыз не іспеттес екі жұлдыздың ортасында қандай планета айналып жүр Бүкіл әлемдік тартылыс заңының ғажап қасиеті қандай келесі септік жалғаулары септік жалғаулары зат пен зат және зат пен қимыл арасындағы түрлі мекендік мезгілдік мөлшерлік себептік тағы басқа қатынастарды білдіріп тұрады және сөзбен сөзді байланыстыратын қосымшалар болып келеді қазақ тілінде жеті септік жалғауы бар атау ілік барыс табыс жатыс шығыс көмектес септіктері енді септіктер атау ілік барыс табыс жатыс шығыс көмектес ал сұрақтары атау кім не ілік кімнің ненің барыс кімге неге қайда табыс кімді нені жатыс кімде неде қайда шығыс кімнен неден қайдан көмектес кіммен немен қалай ал оның жалғаулары атау жалғау жоқ ілік нң нің дың дің тың тың барыс ға ге қаке табыс д д т т ны ні жатыс кімде неде да де та те шығыс дан ден тан тен нан нен көмектес мен бен пен енді осыларға мысал айтайық мысалы атау кітап ілік ә, кітаптың барыс кітапқа табыс кітапты жатыс кітапта шығыс кітаптан көмектес кітаппен келесі үшінші тапсырма оқылы мәтініндегі септік жалғаулы сөздерді теріп жазып қай септікте тұрғанын ажыратыңдар яғни байқоңырдың ілік септігі ә, бұрылуға барыс септігі планетадан шығыс септігі екеуінің ілік септігі ортасынан шығыс септік олардың ілік септік заңының ілік септік шешімді табыс септігі келесі төртінші тапсырма ғажайып ғаламшарлар туралы сұхбат жүргізіп хабарлама жазыңдар яғни сұхбат ғажайып ғаламшарлар жайлы не білесіз күнді айнала қозғалатын ғаламшарлар жайлы білемін меркурий жайлы естігенсің бе ол туралы білмеймін ол күнге ең жақын және күн жүйесінің ең кіші ғаламшары оны кіші шолпан деп те соңғы радиоқабылдауларының мәліметтер бойынша меркурийдің өте баяу айналатына анықталды яғни планетадағы тәулік шамамен жердегі жүз тәулікке тең бесінші тапсырма ғарыш аспан байқоңыр өмір сөздерін септеңдер яғни ғарыш атау септігі ілік септік ғарыштың барыс ғарышқа табыс ғарышты жатыс ғарышта шығыс ғарыштан көмектес ғарышпен атау аспан ілік аспанның барыс аспанға табыс аспанды жатыс аспанда шығыс аспаннан көмектес аспанмен атау байқоңыр Әлік байқоңырдың барыс байқоңырға табыс байқоңырды жатыс байқоңырда шығыс байқоңырдан көмектес байқоңырмен атау өмір ілік өмірдің барыс өмірге табыс өмірді жатыс өмірде шығыс өмірден көмектес өмірмен алтыншы тапсырма қосымша әдебиеттер мен ғаламтор желісін пайдалана отырып ғаламшарларды кестеге орналастырып сипаттама жазыңдар бірінші ғаламшарлар және менің сипаттауым мұнда ғаламшарлар меркурий күнге ең жақын ғаламшар шолпан ақ бұлтты ғаламшар жер жалғыз тіршілік бар ғаламшар марс қызыл түсті ғаламшар юпитер ең үлкен ғаламшар сатурн сақиналы ғаламшар уран көгілдір түсті ғаламшар балалар осымен сабағымыз аяқталды каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазыңыздар және де ютубтан табыс табам ютубты нөлден бастап үйренем десеңіз описанияда номер қалдырылы, сонда менің ютуб даму авторлық курсыма қатса аласыз